елге сыйлайын деп отыр. Мен бір бір еңбегінің нәтижесін көрсететін күн бүгін. Менің балам кәсіби музыкант болғандықтан барлық музыканы өзі ойлап, өзі шығарады. Өзінің талғамы менен. Және де талғамы бүгінгі күнде Европа мәнерінде көп орындайды. Біздің қазақ эстрадасын осы Европа деңгейіне көтерсем деген мақсатпенен музыканы сол мәнерде жазады. Әрине, маған ұнайды ол менің баламның өзінің алғашқы әндері, өзінің жүрегінен шыққан. Және де менің балам кәсіби музыкант ретінде мен балам үшін қуанамын. Себебі біздің эстрадада өздеріңіз білесіздер, менің баламның біліміндей білімі бар бала әзірше жоқ. Яғни сіз әрине мақтанады деп айтсақ болады. Әрине, менің ұлым мен мақтанамын. Өте еңбекқор, ізденімпаз, қарапайым, мәдениетті, тәрбиелі. Мен ұлым мен мақтанамын. Әзірше ондай жоспар жоқ. Қазір балам өнер академиясын аяқтады, енді магистрант ары қарай оқымақшы. Сондықтан оның жоспары әлі алда талай жоспарлары бар. Әрине, тағы да музыка жазу, шығармашылығымен айланысу, сонымен қатар ары қарай оқу. Балаңызға бір ауыз тілегіңіз болса? Балама бақыт тілеймін. Баламның бақытты болғаны ол мен үшін ең бірінші алға қойған арман. Балам бақытты болса, мен де бақыттымын. Әлидің 13-14 жасында бірінші рет маған келген кезінде соң түрі үлкен құлағынан басқа ештеңе болмаған. Қазір міне көз алдымызда үлкен артист болып отыр. Сондықтан да мен ол бауырына тек қана жақсы тілеймін. Мен білемін оның бойында өте үлкен дарын екенін. Сондықтан да біздің жақта тек қана қолдау болады. Тек қана қолдау ол біздің осы эстраданың деңгейін бірден бір деңгейін көтеретін бала деп мен есептеймін. Сондықтан да оның жолы үлкен. Әли, бүгінгі жасап жатқан шараң құтты болсын. Жаңа бейнебаянмен, жаңа бейнебаяндармен, жаңа әндермен бізді қуанта бер. Әрқашан да бір өзінің несі бар, жаңа бір креативті бірдеңкені пайдаланады. Звук аранжировкада болсын, клипта болсын. Сондықтан сөйтіп жаңа бір толқын эстрадамызға бере бер. Құтты болсын. Ең бірінші Әлиге деген өзімнің лебізімді айтайын, өзімнің тілерім әрине ең бастысы денсаулық. Екіншіден көрермендері, тыңдармандары көп болсын, өзіне деген жақсы әндерді, туындыларды жазу үстінде ғой, сол жолдан таймасын, барлығы дұрыс болсын. Біз оның тыңдармандарының біреуіміз, бірегеймін мен мысалға. Сондықтан да өзім оның әндерін жақсы көремін, оның мәтіндеріне мән беріп тыңдаймын. Сондықтан да Әлиге тілерім жақсы хит әндерді жаза берсін. Ал біз тыңдап жүре берейік. Алғашқы альбом енді ол үлкен жемісін беретін шығар деп ойлаймыз. Өйткені сенімдіміз, тек қана ойламаймыз, расында сенімдіміз. Өйткені Әлидің барлық жасаған тірлігі, барлық жасаған еңбегі қолдаусыз қалмайды деп ойлаймын. Жалпы халықтың тарапынан, өйткені оның артында үлкен еңбек жатыр, еңбекқорлық жатыр деп ойлаймын. Деп ойлаймыз деп білем расында да. Әли молодец, тек қана алға, алға қазақ жігіттері. Әли бауырымызды бүгінгі осы кереметтік қадамымен құттықтаймыз, осы жаңа ұмтаспасымен құттықтаймыз. Алла тағала одан ары қарай биік-биік шыңдардан көрсете берсін. Творчествосына тек қана табыстар тілейміз. Қазақтың сондай бір жүрегінен орын алатын биік тұлға болуына шын жүректен тілектеспіз. Қазақ өнері десе, қазір ерекшеленіп жүрген, қазақ өнерінде ерекше өзінің өнерімен ерекшеленіп жүрген бауырымыз ол Әли. Өйткені Әлидің расында ерекшелігі бар, биімен, дауысымен, өзінің көркімен. Сондықтан да Әлиге тілейтініміз тек қана творчестволық табыстар тілейміз. Өркіндей бер, Әли, біз сені әрқашанда құрмет тұтамыз. Рахмет. Енді жігіттер барлық мен айтатын тілекті айтып кетті. Қайрат пен жігерге қосыламыз. Әли, тек қана сәттілік, гүлік үлкен биік шыңдардан көріне берсін демекшімін. Әли. Құрметті Әли. Саған тек қана шығармашылық табыс тілейміз.
барлығы енді шығармашылық табыс деп жатыр ғой. Біздің тілейтініміз жақын арада үйлен. Тойыңа барайық. Тойыңды да жүргізейік. Иә, мынау сол тойдың пробнигі болсын деген тілекпен Ерке Булан және Марат. Алиге не тілеймін? Али біріншіден мен досым, әрі құрдасым, әрі әріптесім. Тек биіктен көрінсін. Енді бір аз жылдың уақытында көп жұмыс атқарды. Жұмыстарының барлығы жемісті болды. Сондықтан да тек алға дейін оған бәрі жақсы болсын. Жұмыстарының бәрі оң болсын.